Сәлеметсіздер ме? Осы видео лайк басуды, подписаться басуды сұраймын. Касса 24-тің знағы мынандай мені. Кивимен шатастырып алмаңыздар. Так, біз мына главный экранда баса аламыз. Мына пополнить типі. Ал егер ең басты бетте болмаса, біз поискке кіреміз де. Поиск басамыз. Так, поиск басқаннан кейін карт дейміз. Подсказка шығады ма? Мынау бар знағы. Пополнение банковской карты. Так, біз мына жерде номер карты жазамыз. Мына жерде. Мен өзімдікін көрсетпей ақ қояйын, қателесіп кетесіздер. Байқамай менікін жазып қоюым мүмкін сіздер. Бірақ не обязательно өзіңіздікін толтырып, басқа біреудікін толтырсаңыз да болады. Все, продолжить басамыз. Келесі телефон номер жазамыз. Мына жерде продолжить жанаты өз. Жазып болғаннан кейін. Өзіңіздің телефон номеріңізді жазып болады. Продолжить басамыз. Так, жазып болғаннан кейін продолжить басамыз. Так, тексереміз, продолжить басамыз. Так, сдача дейді, бізге сдача керек емес, решить после оплаты басамыз. Так, мына жерде біздің сумамыз, нанесли комиссия. Так, комиссия қалай есептеледі, басайық. Қараңыз, 200-ден 499 теңгеге салсақ, 94 теңгеге емес. 500-ден 999 теңгеге салсақ, 134 теңгеге емес. Мыңнан 1999 теңгеге 165 теңгеге емес. 2000-нан 4990, 182, 5000-нан 9990 салсаңыз, 287. Енді ойлап қалмаңыздар, қараңыздар. Сіз 7000 салсаңыз, ол 287 теңгеге емес алады, одан аспайды. Егер сіз 2500 салсаңыз, бәрі 182 алады. 4500 салсаңыз, 182 алады. 10000-нан уже 1 миллионға дейін почти 50% көп. 1 теңге тиын салсаңыз 30% алады. Закрыть окно басамыз. Так, міне, мына жерде свет жанып тұрады. Бір-бірден саламыз. Көрдіңіз, комиссия уже 62 теңге. Оплати бәрін ровно. У нас сумма цвет 1818 теңге цвет ровно. Маған сол картама. Оплатить басам. Так, чек. Почтама жібере алам. Немесе распечатать. Енді ақша түсет. Сондықтан на главный экран. Өзіңіз қараңыз чек алғыңыз келсе басасыз. На главный экран. Чек керек емес пе дейді. Ақша түсет моментально түсет.